Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Денсаулық өмір бұлағы және біздің бірінші байлығымыз демекші Денсаулық сағаты рубрикасына қош келдіңіздер. Біздің рубрикада біз әр түрлі факторлармен, мәліметтермен, кеңестермен бөлісіп, шын жүректен сіздердің дендеріңіз сау болғанын қалаймыз. Сол үшін біздің рубрикаға қош келдіңіздер. Дайындалып тұрыңыздар. Өткені келесі минуттарда қызықты фактілерге ие боласыздар. Енді, достар, ең бірінші байлығымызды қолымызға алып, алға кеттік. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер. Соңғы жаңалықтар. Қызықты факторлар. Біздің рубрикада. Достар, қош келдіңіздер біздің денсаулық сағат бағдарламамызға. Армысыздар, құрметті тыңдаушыларымыз. Сіздерменен бірге сіздердің назарларыңызға Қытай зерттеулер тақырыбын біз ары қарай жалғастырамыз. Еларлалық салыстыру. Сонымен қатар қаныққан майларға бай ету тұтынумен сүт сияқты бірнеше склероздың пайда болуын арасындағы корреляцияның болуын көрсетті. Сонымен қатар құрамында көп полиенді сіңірілген омега-3 май қышқылдары бар балықты тұтынумен осы аурудың пайда болу деңгейін арасындағы байланыс бақылады. Сиыр сүтін қолданумен бірнеше склероз арасындағы байланыс жаңағындай әсерлі көрінуі мүмкін. Бірақ бұл дәлел емес. Жеке алғанда гендер мен вирустардың қандай рөл атқаратынын белгісіз. Екеуі де теориялық тұрғыдан осы аурудың ерекше географиялық таралуына себеп болуы мүмкін. Вирустағы келетін болсақ, әзірге нақты қорытынды жасау мүмкін емес. Вирустарда көптеген ЖТБ болу болжанды және олар иммундық жүйеге әртүрлі әсет етуі мүмкін. Бірақ әлі нақты дәлелдер жоқ. Кейбір дәлелдер бірнеше склерозбен ауыратын науқастарда бақыл тобына қарағанда вирустарға көбірек антиденелер табылғанын сүйінеді. Басқалары оқушыланған қоғамдарда бірнеше склероздың кездесуінің өршуіне негізделген. Ал басқалары бірнеше склерозбен ауыратын науқастарды вирус тәрізді гендер анықталды. Гендерге келетін болсақ, біз олардың шашыраңқы склероздың пайда болуына әсерін зерттеудің әдеттегі сұрақтың бастай алмаймыз. Бір елден екінші елге қоныс ауыратын адамдармен не болды? Олардың гендері сақталады, бірақ тамақтану мен қоршаған орта факторлары өзгереді. Жауап онкологиялық және жүрек қан тамырлары аурулары сондай-ақ екінші типті қан диабеті жағдайында бірдей. Мигранттар арасында ауру, олар үшін жатқан елдің тұрғындары сияқты жиі кездеседі. Әсіресе егер тұрғылықты жерін ауыстыру жасөспірім басталғанға дейін жүреді. Бұл аурудың пайда болуын гендерге қарағанда дисперсиялардың дамуына жауап беретін нақты гендер анықталды. Алайда соңғы есеп бойынша мұндай гендер 25-ке дейін болуы мүмкін. Осылайша қандай гендер немесе гендердің комбинациясы адамның бірнеше склерозға бейімділігін анықтайтын анықты. Анықтай алмас бұрын көп уақыт қате кететіні сөзсіз. Генетикалық бейімділік бірнеше склерозбен ауыратындар үшін маңызды болуы мүмкін. Бірақ генетикалық факторлар осы аурудың жалпы қаупін 4-тен 1 бөлігін ғана құрайды. Бірінші типтегі қан диабеті сияқты бірнеше склерозға қатысты вирустар мен гендерді, сондай-ақ иммундық жүйеніне рөлі туралы кейбір сұрақтар жауапсыз қалады. Дегеннен бұл аурулар тамақтанудың олардың дамуындағы рөлін көрсететін бірдей алдындарлық факторлердің біріндеді. Екі аурудың пайда болуын көбінесе тамақпен байланысты. Осы зерттеулердің нәтижелерінің беделге түсіргі немесе олардың
сәйкессіздігіне назар аударғысы келетіндердің күш жігерін қарамастан олар бір-бірімен келіседі. Осы аурулардан зардап шеккен пациенттерді зерттеуге негізделген интервенциялық зерттеулер тек бақылау негізделгені зерттеулердің нәтижелерін растайды. Соң бірнеше склерозды зерттеу бойынша керемет жұмыс жасады. Және сіз 7-ші тараудың есте сатаңыздай. Джеймс Андерсон бірінші типтегі қан диабетімен ауыратын науқаздарда медициналық көмекке жеткілікті бір ғана диетамен азайталады. Айта кету керек. Бұл екі дәрігер де айтарлықтай қалыпты диетаны қалдынды. Ол тек өсімдік негізіндегі тағамдарға сүйенбеді. Егер мінесіз диета сақталса, аутоиммунды аурулармен ауыратын науқастарға не болар еді? Нәтижелер одан да сәтті болатынын сенімдермін. Аутоиммунды аурулардың жалпы белгілері. Қалай басқа да аутоиммундық аурулар. Олардың ондағы түрі бар, мен ең көрнекті екеуін ғана қарастырдым. Жалпы аутоиммундық аурулар туралы бірдене айта аламыз. Бұл сұраққа жауап беру үшін олардың қаншалықты ортақ екенін анықтау керек. Жалпы неғұрлым көп болса, олардың пайда болуының бар себебі, немесе себептер болмау ықтималдығы соғұрлым жоғары болады. Егер сіз бейтаныс екі адамды дене бітімін, шаш пен көздің түсі мен бет әлпеті қозғалу және сөйлесу тәсілі және жақсы бойынша кездестірсеңіз, және олардың ата-аналары бар деп қорытынды жасасаңыз, біз онкологиялық және жүрек қан тамырлары сияқты бай аурулардың ортақ себептері бар деп болжағанымыздай. Олар ұқсас географиялық таралуымен ерекшеленеді және ұқсас биохимиялық белгілері бар. Содан ақ бірнеше склероз, бірінші типті қан диабеті, ревматоидты артрит, лупус және басқа аутоиммундық аурулардың пайда болуының жалпы себебі болуы мүмкін деп болжауға болады. Өйткен олар ұқсас сипаттамаларға ие. Біріншіде, анықтама бойынша бұл аурулардың әрқайсысы ұқсайтын өз ақауыздарына шабуын жасай бастайды. Екіншіден, барлық зерттеулерге аутоиммундық аурулар жиі кездесетінін анықтады. Олар күн сәулесі аз болатын жоғары географиялық ендіктерде кездеседі. Үшіншіден, бұл аурулардың кейбіреуі сол адамдарға кездеседі. Атап айтқанда, зерттеулер бұл бірнеше склероз мен қан диабетіне қатысты екенін көрсетті. Бірнеше тип. Бізден болғандарыңызға рахмет, достар. Осы анықтамамен бағдарламамыз аяғына келіп жетті. Тақырыбымыздың жалғасын келесі жолы болады. Келесі бағдарламаға дейін сау сәлемет болыңыздар. Денсаулық туралы хабар. Денсаулықтың ашылуы. Күн сайын сөз үшін күшті кеңестер, соңғы жаңалықтар, қызықты факторлар біздің рубрикада. Әуелі байлық – денсаулық, екінші байлық – он саулық, үшінші байлық – ақ жаулық. Ал енді осындай радио парақшадан кейін не дейміз? Барлықтарыңызға денсаулықтарыңыз зор болсын деп тілейміз. Денсаулықтың өзгеруі кішкентай нәрселерден басталады. Осымен біз берген кеңестер мен мәліметтер шын жүректен сіздер үшін қандай да бір болсын жәрдем берді деп үміттенеміз. Тыңдаушыларымызбен келесі радио парақшасына дейін қош тасысамыз. Эфирде Азиядағы адвентистер радиосы. Сәлем, достар! Барлықтарыңызға «Шын жүректен сөйлесек» рубрикасына қош келіңіздер деп айтпақшымыз. «Шын жүректен сөйлесек» бағдарламасы әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Шындығында «Шын жүректен сөйлесек» деген сөздің мағынасы екі достың, екі адамның ортасындағы шын жүрекпен сөйлесуі, бір-біріне сенуі, ашықтық пен шындықты білдіреді. Сол үшін біздің бағдарламалар әр түрлі қызықты тақырыптарға арналған. Дайындалыңыз жаңа қызықты мәліметтерге ие болуға. Ондай болса, кеттік! Thank you.
алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Армысыздар, ассаламу алейкум, құрметті достар, құрметті радио тыңдаушыларымыз, сіздермен бірге шын жүректен сөйлесейік бағдарламасы. Қош келдіңіздер біздің бағдарламаға. Жүріңіздер, алдыға қарай сіздермен бірге 25 керемет неке оқиғаларын жалғастыра кетейік. Қолынан келмейтін істі істеуге болатын бір оқиғаны есімізге түсірейік. Бұл оқиға адамзат Құдайдың бұйырғаны, яғни жер бетін толтыруына қарсы шыққан кезінде болған еді. Адам ата мен Хауана пейіш бағында Құдайға мойынсұнбаған сияқты. Біздің түп алтырымыз көкке жеткізгісі келіп, жер бетін толтыруының орнына бір жерде жиналып, үлкен мұнарсы салайық десті. Сіз Құдайдың Бабыл мұнарасын салуды тоқтатуға мәжбүр болғанын білетін шығарсыз. Ал жаратқан ие көктен түсіп, адамдар тұрғызып жатқан қаламен мұнараларға көз сыйлап былай деді. Олар бір тұтас халық болып, бірдей тілде сөйлеп, мұнаны істей бастады. Бұдан былай олар ойындағыларын жүзеге асырамай қоймайтын болды. Енді біз жерге түсіп бір-бірін түсінбеулер үшін олардың тілін шатастырып жіберейік. Құдай олардың мұнарсын салуына жоспар қоймасында екі себепке бола, яғни бір тұтас халық болып, және бірдей тілдер сөйледі деп дегеннің нәтижесіне келе алатын. Еңбектерін бұзған да жоқ. Егер тіпті Құдайдың еркіне қара қайшы шығатын мүмкін емес нәрсеге жету үшін осы екі шарт орындауға жеткілікті болса, онда мәсіхке бір тұтас болған екі адам істей алатынын қаншама зор болды. Құдай некеңізге арналған одан да жақсы игіліктеріне жете бастағанда осы бар мақсатпен бірде тілді сөйлеу сіздерге өте маңызды болады. Сонымен осы екі шартқа мұқият қарайық та тілден бастап жіберейік. Жан дүниеге неге толса ауыздың соны айтар. Бұл бағдарламамыздағы 5 тынағындай тарауларында біз жүргеніңізде Құдай сені жұмыс істеуіне жол берудің маңызды екендігін жаздық. Біз Құдайдың сөзіне әрі оның рухына мойынсұнған кезде өзгереміз. Ішкі жан дүние өзгермесе, адамның жүріс-тұрысы өзгермейтін айтып түсіндірдік. Ал ішкі дүниеңіз өзгере бастағанда, көзге көрінетін жағдайлар да өзгеретін болады. Сіздің сөйлеген сөздеріңіз жүрегіңізде Құдайдың жұмысы, әрекеттер жасағаннан дәлелдемесі болады. Қандай жағдай болса да, бізде көктегі тілде сөйлеміз бе, бұл дүниедегі тілде сөйлеміз бе, өзіміз таңдай екеміз. Осы дүниеге көзге көрінетін ғана айтады. Ал Құдайдың патшалығы шындықты қайнар көзіне сәйкес сөйледі. Көктегі тілде сөйлеу бұл шындықты айту. Кез келген екпінмен сөйлеу бұл шындықты айту. Бір демейді көктегі тілмен сөйлеу дегеніміз шындықты сүйіспеншілікпен айту. Көптеген ерлі зайыптылар бір некеден шеккен екінші шекке шығып келеді. Кейбір жұбайлар бір-біріне қатты сөгіс беру немесе төмендету үшін Құдайдың сөзін пайдаланады. Кейбіреулер ашуланып, ызлағанда немесе ренішті сақтап, кек алу үшін шындықты айтады. Басқалар өз жұбайларын ренішпеу немесе үйде ұрыс керіс болмау үшін шындықты басып, сүйіспеншілік өтірік керсетіп, бәрі жақсы деп бола қалады. Уақыт өте келе көңілді қаладады, қатты ренжіді, біраздан барлығын сыртқа шығарады. Дауны шешетін осы екі жол. Иса ұқсас бол үшін Құдайдың қалауын көрсетпейді. Сіз күйеуі немесе әйел бола тұра, жұбайыңыздың кемшіліктерін жақсы білесіз. Оны ренжіту, ұялту, не соттау үшін осы білімді пайдалана аласыз. Алайда біз олай істемейміз, өйткені бізде басқа мақсат бар. Біз жұбайларымызға қызмет көрсетуге, әрі оларға ерекше қамқорлық жасауға өзімізді арнадық. Біздің сөйлеген сөздеріміз жұбайларымызды Исаға ұқсас болуға көмектеседі. Алайда егер біз тілімізді ажалды қару ретінде пайдаланатын болсақ, мәңгілік өмірдің сөздерінің құнын сөздерін айта алмаймыз. Егер біз жақсы отбасын құрғымыз келетін болса,
онда біз шубайымыздың жаман жүріс тұрысын қоқтауымыз керек, бірақ біз соны тек қолайлы уақытта, және ыңғайлы орында істеуіміз керек. Сіз жұбайыңызбен ұрысқанда оған кемшіліктерін туралы айтқанда тиімсіз әрі пайдасыз болатындығын байқадыңыз ба? Керісінше, тексеру кекесіндегі ескертулер жағдайлары нашарланып, жүректерді жарлатып ұрыс керістер одан бетер өршітеді. Егер сіз сөйлеу керек деп сезінетін болсаңыз, жұбайларыңыз тыныштыққа сәтті күтіңіз. Егер жағдай жаман болып кетер болса, жұбайларыңызбен кездесу туралы келісіп, онымен бір жерде оңаша сөйлесіңіз. Құдайдың маған әйелімді сөйлегені есімде анық қалған. Әйелім, егер адам сенің айтқаның естуді қаласың, онда өзің соны қалай естігің келсе, солай айт. Бізде қай уақытта еттігін келсе, сол уақытты бір-біріне шындық айтпақтарыңыз жөн болады. Жұбайларыңыз тынышталып, көңіл күйі сергек болса, сөгіс қабылда дайын болған кезде ғана әшкерлеуге болады. Шаршаған кезде оған демалуға мүмкіндік бергіңіз дұрыс болады. Бір-біріңізді кешіріп, құшақтап, таңертең сұхбатыңызды жалғастырыңыз. Сезімтал шындықты сүйіспеншілікте айту қажет. Адам өз кемшіліктерін немесе жасаған қателерін көрсетілген ұнатпайын алайда, егер ол өзгеріске келетін болса, сөгіс бергенің үйреніп, соған рухани өсуге мүмкіндік ретінде пайдаланады. Ақыл кеңес берер алдында өз ниеттеріңізді тексеріңіз. Өзіңізге сұрақ қойыңыз. Мен мұны сүйіспеншіліктеліп, әлде езіме өзіме пайда келтіру үшін ғана айтып отырмын ба? Жолдасымның амандығының қамын ойлаймын ба, немесе кек алуға амандық үзбейтін бе? Егер сіз жұбайыңызбен ұрысып тұрған кезде оның ақылына үйретем деп ой болатын болса, онда сіз өзімшіл болғаныңыз. Сонымен жолдасыңыз сізге не істесе де оған сүйіспеншілікпен қарауға сіздің қолыңыздан болады. Мінекі осы анықтамамен, құрметті достар, бағдарламамыз аяғына келіп тоқтайды. Сіздерді келесі бағдарламада күтіп, келесі жолға дейін сау болыңыздар дейміз. Алтын сөздер. Сырласу. Қарым-қатынас жайлы кеңестер мен қызықты тақырыптар. Шын жүректен сөйлесейік рубрикасында. Құрметті достар, барлық ең соңғы кеңестер аяқталған соң, біздің программамыз соңына келіп қалды. Осы біздің мәліметтер, осы рубрикада айтылған әрбір сөздер сіздерге өзінің қандай да бір пайдасын алып келді деп шын жүректен сенеміз. Және бұдан да көптеген рубрикаларымыз бар. Басқа рубрикаларымызда біздің зерттеулерімізде сіздер үшін тағы да қызықты мәліметтер дайын. Біздің шын жүректен сөйлесейік парақшамызда көптеген әдістер, ең соңғы кеңестер адамның нравственность жақтан, моральдық жақтан тазалап, байыта тұрған соңғы кеңестердің барлығын жаңарады. Сондықтан алдыңғы күндерде бізбен бірге болыңыздар. Өткені барлық қызықтар алдыда. Бізбенен бірге болғандарыңызға үлкен рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Жан дүниеңді байытқан, жүрегіңді жаңғыртқан, өмірдің мағынасын ойландырған рухани жаңғыру рубрикасы. Ассаламу алейкум, біздің тыңдаушыларымыз. Келі кітаптың шындығын ашып берген қысқа бағдарламасына қош келдіңіздер. Барлығынан жоғары жаратушы біздің қараңғылықта жалғыз қалдырып қойған емес. Өйткені ол келешекте не болу керек екенін келі кітаптың парақтарында ашып береді. Немесе келіңіздер, бізге қосылыңыздар. Жаратушы бізге нен ашып бергенін зерттейміз. Протестанттық мемлекеттер бұрынғы кездегідей емес. Қазіргі кезде протестантизм мен католицизмнің айырмашылықтары көп емес деген пікірде. Шынымен де айырмашылық жоқ деуге болады. Бірақ католицизм өзгерген жоқ. Олардың ұстанымдары
сол қалпында қалды. Ал протестантизм болса тым өзгертіп кетті. Протестанттар белдерін бекем бау. Бір кезде тақуаларға берілген сенімді. Қорғағанның орнына тым қатты кеткендері үшін Риммен кешірім сұрап, әуре болып тұр. Римнің бұрынғы жасаған қатыгездіктерін, қараңғылықтың салдарынан болған қателіктер деп есептеп, ендігі жерде білім, мәдениет, өркениет, бостандық, шыдамсыздық пен қатыгездікке жол бермейді деген ойда. Осындай дамыған ғасырда қанаушылық болады деген тіпті күлгілі екен дейді біреулер. Қазір ғылымның, діннің, инабаттылықтың өркендеп тұрған кезі екенін ешкім қате деп айта алмайды. Киелі жазбаның беттерінің әлемге жарық түсті тұр, деседі олар. Бірақ жарық не ғұрлым жарық қарай түскен сайын. Оның сәулесінен тас алынып, шеткері тұрғандар үшін түнек қойлона түседі. Егер протестанттар киелі жазбаны түзу тілек-тілек отыра зерттесе, папалықтың нағыз мінезін көрген болар еді. Бірақ олар өздерінің даналықтарына сүйеніп алғандары соншалықты. Құдайды және оның ақиқатын керек деп санамайды ма? Олар Құдайды үнемі естерінде сақтайтындай сынай танытады. Бірақ өздері оны тезірек ұмытуға ұсақ. Осы айтылған мінездемеге папалықтың мінезі сайма-сай келеді. Ол екі топтың адамдарының сауларына да жауап береді. Біреулері өз еңбектерімен құтқарылып деушілер, екіншілер күнәқар болған күнде де құтқарылымыз деп есенстендіре. Папалықтың барлық жерлерге танымал болуының құпиясы да осында. Қараңғылық, надандық папалықтың билігінің өркендеуіне көп себін тигізді. Десе де сауыттылық та оның билігінің кен етек жоюына кедергі болып тұрған жоқ. Өткен ғасырларда халық Құдай сөзін білмегендіктен жаурады. Көкіректер соқыр болып тұрылуы тордың шырмауына орталып қалды десек. Қазір жалған ғылым атты теория пайда болып, соған мастанып адасып жүргендер. Аз емес Алланың жоспары бойынша адам ақылын, білімін Құдайдың берген сыйы деп тауып, оны жаратқанға қызмет етуге жұмсаулары керек. Ал меменшілдік пен өркөкіректің адамның теориясын Құдайдың сөзінен жоғары қойғызатын болса, онда әрине адамға білімділік надандықтан да жаман кесірін тигізеді. Осылайша орта ғасырлық түнек кезінде надандық папалыққа қалай жол ашса, қазіргі кездегі жалған ғылыми жұрттың киелі жазбаға деген сенімін жойып папалықтың тартымды дәстүрлеріне жол ашып беріп тұр. Ақштағы протестанттар шіркеу ұжымдарын мемлекетті қолдауымен қамтамасыз етеміз деп католиктердің ізімін жүріп келеді. Олар тіпті протестанттық Америкада папалықтың ежелгі уақытта жоғалтқан билігінің қайтып біреуге мүмкіндік жасауда. Бұл қозғалыстың ең басты және құпия мақсаты католиктің шіркеудің билігінің рәмізі болып саналатын жексенбі күннің бар әлемге ықтиярмен немесе ықтиярсыз сақтау, папалықпен келісу, неше түрлі мағынасыз салт-дәстүрлермен келісу. Яғни, адамның ойлап шығарған аңызын Құдайдың парызынан жоғары қою деген сөз. Егер оқырман қауым болашақтағы шайқасқа қандай күштердің жұмылдырылатынын белгісі келсе, Римнің ежелгі кезде көздегі мақсатына жету үшін қандай қаруларын пайдаланғанын көңіл аударасын. Егер сен католиктер мен протестанттардың бірігін алып, олардың домаларымен келіспейтіндеріне қалай қарсы шығатынын түсінуге келсе, Римнің сенбіге және оның қорғаушыларына қалай қарайтынын көр. Патшалардың жарлығы үлкен шіркеулер үміт қолдаушымен шығарылған шіркеу қалаулары бұл салт дәстүр мерекелерін мәсіхшілер әлеміне енгізген баспалдықтар сатылады.
Ең алғашқы міндетті түрде жексенбінің сақтаулы бекітілген және ашық түрде жарияланған құжат. 321 жылы Константин қабылдаған заң болатын. Күнге табынушылардың дәстүрлерін мәсіхшілерге енген бұл қаулы диқаншылардың басқа барлық қала халықтарына жексенбі күні жұмыс істеуге тыйым салады. Бұл пұтқа табынушылардың дәстүрлерінен алынған мереке болғанымен, оны мәсіхшілер бер жағымен қабылдаған император бекті. Құдайдың парызын жоғары тастауға бұл аз болғандай. Константиннің жақын досы Рим епископы Евсевий мәсіх өзі сенбіні жексенбіге алмастырған деп жұртты соған сендірген келді. Бірақ бұл айтқанына киелі кітаптан бір де дәлел табылмаған соң өтірігін мойындап шығарылғанын қалуына шын авторы кім екенін айтуға мәжбүр болды. Осылайша ұлы Құдайдың адамзатқа өсиет етіп қалдырған сенбі күні сен туралы заңның аяқ асты етіледі. Ал бұл әлемнің билеп төстеушілердің көңілінен шыққысы келгендердің барлығы айтулы қаулыны қабыл алды. Папалық билік беки түскен сайын жексенбі күні де мәндене бастады. Естігіспен айналысатын адамдар шіркеуге келмейтін, бірақ жетінші күн сенбі ретінде құрметтелетін. Бара-бара жағдай түсінбейді, өзгерді. Канцелярия қызметкерлеріне жексенбі күні қандай да бір азаматтық істер жөнінде шешім шығаруға тыйым салынады. Бұл көп ұзамай жексенбі күні жұмыс дегендерге айыппұл салынатын болады. Ал құлдар соққыға шығалады. Кейіннен шыққан жарығы бойынша бай адамдар жексенбіні сақтамаса мүлігінің жартысының айырылатын болған, ал алған беттерінен қайырпалына құлдық түсіп тұрады. Осымен, достар, программамыздың, зерттеуіміздің ең қайғылы минутына жеттік. Қайғылы дегенде бағдарламамыз тез арада өтті де кетті. Соған көңіліміз түсейін деп тұр. Жарайды, қайғыны қояйық. Бүгінгі 24 сағаттың алтындай жарты сағатын бізге бөліп арнағаныңыз үшін рахмет. Егер де өткен сфераларда пайдалы кеңес алған болсаңыз, біз өзіміздің мақсатымызға жеткеніміз. Тыңдаушыларымызбен қоштасу уақыты келді. Келесі кездесулерді сағынышпен күтеміз. Жарты сағатты кездесуіміз көз ашып шапқанша дем арасында өтіп кетті. Бірақ бізде жақсы хабар бар. Келесі зерттеулерімізде сөзсіз кездесеміз. Өйткені көптеген сюрприздер, қызықты мәліметтерді және керекті нәрселерді көбін дайындадық. Бүгінгі күндеріңіз өзгеше позитивті болсын. Жақындарыңыз аман есен болсын деп тілейміз. Жаратқан ие барлықтарыңызға батасын берсін. Істеген істеріңіз игілікті болсын. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Достар, біздің базарма бойынша сұрақтарыңыз болса, әрине сіздерге керекті анықтама керек болса, біздің WhatsApp номерімізге хабарлассаңыздар болады. +1 301 760 60 70. Я, достар, сіздер қателеспедіңіздер. Бұл біздің номерлерге ұқсас болмаса да, бұл WhatsApp номер арнайы. Хабарласыңыздар, сұрақтарыңызды қойып тұрыңыздар, анықтаманы алып тұрыңыздар. +1 301 760 60 70 WhatsApp номері.